Баяғыда бір шағын ауылда Бибігүл деген сүйкімді қыз өмір сүріпті. Ол өзі туралы мақтанғанды өте жақсы көретін. Күндердің бір күнде ол қолындағы оюлы домбырасын көрсетіп, «Менің домбырам бәріңдікінен әдемі», деді. Балалар болса бір-біріне қарап, оның тым мақтаншақ екенін байқап қалды. Бибігүл тағы да басындағы қызыл орамалды көрсетіп, «Менде бәрінен жақсы орамал бар», деді. Дәл сол кезде күшті жел тұрып, оның орамалын аспанға ұшырып әкетті. Сол сәтте ауылдың кішкентай балаларынан біреуі, «Жүріңдер, көмектесейік», деп шақырды. Балалар жүгіріп орамалды ұстап алды. Олар Бибігүлге қайтып келгенде, қыздың жүзінде ұялу мен өкініш тұрды. Бибігүл тұрып, «Кешіріңдер, мен сендерді менсінбей мақтаншақтанып кеттім», деді. Балалар болса жылы жымиып, «Ештеңе етпейді, бәріміз дос болайық», деп қолын созды. Сол күннен бастап Бибігүл мақтаншақтықты қойып, айналасындағы достарын бағалауды үйренді. Ал ауылда достық пен бірлік туралы әңгіме қайта жаңғырды.